Ливан астанасы Бейрутте жанкешті көлікті дәмхана жанында жарып жіберіп, 19 адамды жаралады. Шабуыл тұрғындар футбол чемпионатын көріп отырғанда ұйымдастырылған. Терактіден лаңкестің өзі де сол жерде тіл тартпастан кетті. Зардап шеккендер дереу жақын маңдағы госпитальге жеткізілді. Айта кетсек, Сирия мен Ирактағы жағдай бұл мемлекетке кері әсер етіп отыр. Ливанда да соңғы жылдары діни сипаттағы жанжалдар жиі орын алып жүр.